Павлодар облысында тасқын су басып жатыр. Әсіресе Рождественка ауылы қызыл судың құрсауында тұр. 30 шақты үйді аман алып қалу үшін құтқарушыларға автокөлік жолын бұзуға тура келді. Соған қарамастан еріген қар суы екі баспана мен бірнеше ауланы шайып кетті. Белуардан су кешкен тұрғындар үйлерін тастай қашыпты. Ал жергілікті әкімдік зардап шеккен отбасыларға көмек көрсетіледі деп отыр. Жергілікті тұрғындар бастарына түскен қиындыққа қарамастан бір тәуліктен бері жұмыс істеп жатқан құтқарушыларға ыстық шай ұсынып, шамалары келгенше көмектесіп жатыр. Қазір бұл ауылда резеңке етік таптырмайтын қат тауарға айналған. Күн енді ғана жылынғандықтан тұрғындар қар бұлай жылдам ериді деп ойламапты. Қалаға кеткенмін, қайтып келсем маңайымыздың бәрі су екен. Көлігімді гаражға кіргізгенім сол еді, су табалдырықтан асып лап қойды. Суға толған жертөледе картоп, басқа да азық-түліктеріміз қалды. Қорадағы тауықтарды да құтқара алмады. Анатолийдің көршісінде жағдай тіпті қиын. Жер үй төменде отырғандықтан сырттан кірген ағын су зеден келеді. Бұл үйдегілер ең қажетті заттарын алып, жанталаса сыртқа ұмтылған. Рождественка ауылында қар суы жылда көтеріледі, бірақ дәл осылай асып тасуы болмапты. Осы жолы мұндағы 30 үйдің де ауласына топан су кіріп кеткен. Тұрғындар жергілікті басшылардан биыл да ағын су өтетін арық салуды сұрапты, бірақ су ағар болмағандықтан көлік жолын талқандауға тура келген. Откачано на сегодняшний день около 8000 кубов. 8000 текше метрден аса су сорып шығардық. 30 үйді аман сақтап қалу үшін үйлердің арасынан өтетін жолдарды бұзып, судың арнасын бұруға тура келді. Автокөлік жолы бұзылған соң, екпіндеп келген ағын су біртіндеп ауылдың солтүстік бетіне қарай аға бастады. Сөйтіп көтерілген су сыртқа кетті. Ауылды құтқару үшін автокөлік жолын бұзған құтқарушылар әлі де жұмысын жалғастырып жатыр. Зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін арнайы комиссия құрылған. Ал бүлінген дүние мүліктері, үй-жайлары су әбден кеткен соң тексерілетін болады. Они сейчас уточняют потребность пострадавших семей. Кімге қандай көмек керек, комиссия анықтайтын болады. Алдымен ең бірінші кезектегі қажеттілікті тауып беруіміз керек. Киім кешек, төсек орын, содан кейін ғана шыққан шығын есептелетін болады. Үйлері қаншалықты бөлінді, оған сараптама жасалады. Тұрғындар апатта қайталануы мүмкін деген қорқынышпен отыр, өйткені ауыл айналасындағы алқаптарда әлі қар көп. Ал синоптиктер жақын күндері ауа температурасы 20 градусқа дейін жылиды деп болжауда. Айзат Тұрғынбек қызы, Жиһангер Мұхамбетов, КТК Павлодар облысынан.